Рахымжан мырза, қалай каналыңыз жүріп жатыр? Каналым жақсы жүріп жатыр, құдайға шүкір. Жақсы. Осы Видео айда салып жатырмын тоқтамай. Бір каналыңызды ғана жүргізіп жатсыз ба? Или екі каналды да ма? Иә, бір каналым жүргізіп жатырмын, бір каналым тоқтап тұр ғой. А, тоқтап тұр, иә? Иә, оған үлгере алмай жатырмын бір өзім. А, дұрыс. Енді осы айдағы ақшаңыз түсті ма сізге? Тағы да алдыңыз ғой жалақы? Осы айдағы ақшам түсті, иә. А, шүкір. Өткен айдағы түсті, одан кейін осы айдағы түсті. 24-іне түсті. Екі айда да әр айдың 24-іне түсіп жатыр ғой. А, күшті. Енді сіз каналыңызға кіріп көрсете аласыз ба? Статистиканы? Каналыма? Иә, көрсете аламын. Осы ғой каналым мен. Так, сонша табысыңыз азайып кетіпті ғой, иә? А, мынау или Мгм. осы ай, мынау қай айдікі? Общий қосайын ба, общий беремін. Міне, осындай болып тұр ғой. А осы айда қанша алдыңыз? Мына жақтан таңдаймын ғой. Міне, осы ай. Мына жерде февраль, март, мартта мына 239 доллар ғой. Февральда, январьда екеуін қосып берді да, мына 53 доллармен қосқанда, сонда 402 доллар берді февраль, мартта, ал марттікін апрельде 239 доллар берді. 108 мың теңге. Ал біріншісі 182 мың теңге берді. А, Рахымжан мырза, сіз осы курсқа келген кезде аштыңыз ба каналды? Иә, курсқа келген кезде аштым. 29 декабрь күні аштым, 22 жылдың. Почти 23 жылда басым. Қазіргі таңға дейін 15 670 подписчик бар. 353 видео бар. Бірінші каналда 100 видео бар. Содан соң екінші каналыңызды аштыңыз, қанша уақытта табысқа жеттіңіз? Табысқа бір 20 күнде жеттім ау, 15-20 күнде жеттім. 15-20 күнде Табысқа. жеттіңіз, иә? 15-20 күнде. Алдыңғы каналыңызбен 21 күнде жеттіңіз, иә? Қателеспесем, екі канал жүргізесіз Иә, ғой? Алдыңғы, иә, біраз сәл көбірек болды, 20, 25 күн. Курс көмегін тигізді ма? Курсқа өте оқығаныма өте қуаныштымын. Сіздің көмегіңіз өте көп тиді. Бірінші Алла ғой. Осы себепкер сіз болдыңыз ғой. Сіздің қанша жүздеген видеоңызды көріп, әр видеоңызды жеке-жеке талқылап, әрқайсысын жеке-жеке жасап, видеоны көріп алып, істеп көріп, соны үйрендім ғой. Рахмет көп-көп. Мен қазір сіздің оқуыңызды оқып, өзіме кәдімгі хобби болып қалды ғой маған. Және уже мысалы осы апта бес, осы бір неден, бір сыныптан 5 видео салуым керек, ана сыныптан 5 видео салуым керек. Соны жазып, үлгеріп салуым керек та соны. Рахымжан мырзамен сөйлесіп болдық, өзінің YouTube каналының статистикасын көрсетіп, жалпы YouTube курс бойынша пікірін айтты. Міне, жаңа статистика көрсеткен каналы математика деп аталады, кіріп көрсеңіздер болады. Бұл екінші каналы, себебі Рахымжан мырза негізі бір айда екі каналын табысқа шығарған болатын. Мынау бірінші каналы. Бұл дайын сабақтар деп аталады. Бұл YouTube каналын әзірше тоқтатып қойды, себебі мектепте мұғалім болғандықтан екі каналды жүргізу кішкене қиынырақ дейді. Вот. Негізі кез келген адам, мұғалім болсын, басқа саланың маманы болсын, YouTube каналын жүргізе алады. YouTube канал жүргізген қиын емес, нақты жоспар бойынша тұрақты видео салса, аз уақытта табысқа шығып, тұрақты табыс таба алады. Егер сіздер де YouTube'дан табыс тапқыларыңыз келсе, осы бейненің төменгі жағында постта WhatsApp номер тұр, сол жерге курс сөзін жазсаңыздар, сіздерге толық ақпарат береді. Курстан бөлек консультация да алуға болады YouTube бойынша.